Ал қазақстандықтарды цифрлық сауаттылығын арттыру жұмысы халыққа қызмет көрсету орталықтармен Қазпошта мекемесіне жүктелді. Бұл туралы бүгін ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаев үкімет отырысында мәлімдеді. Оның айтуынша, маусым айында басталатын жобаға шалғайдағы барлық елді мекендер қатысады. Яғни өңірлерде кем дегенде 500 мың адам электронды жүйені меңгереді. Қазір жұрттың цифрлық сауаттылық деңгейі 77%-ға тең. Жыл соңына дейін бұл көрсеткішті 78,5%-ға жеткізу жоспарланып отыр. Айта кетейік, оған мемлекет және жергілікті атқарушы органдар атсалысады. Олар кәсіби мамандар мен қарапайым халық үшін оқыту курстарын әзірлейді. Оқытамыз деп жоспарлап отырған кәсіби мамандардың ортақ саны 385 мың адам. Сонымен қатар 8 миллион азаматты мемлекеттік электронды қызмет алуға және онлайн сауда жүйесін игерту бойынша базалық білім берумен қамтамасыз етуді жоспарлап отырмыз. Бұл азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы мен Қазпошта акционерлік қоғамының базасында жүзеге асырылады.